Үлкен таңдау, қол жетінді баға. Шымкент қаласы Сайрам тұрғын алабында Зәулім сауда орталығы іске қосылды. Яссы атауын иемденген сауда кешені қала тұрғындар мен қонақтарына төмен бағада сапалы тауар ұсынады. Қазірдің өзінде 100-ге жуық азамат тұрақты жұмыспен қамтылып отыр. Толығырақ тілші бейне материалында. Қабатты сауда орталығының лентасын ардагер Ақсақал мен Қаратау ауданының әкімі қиды. Алғаш болып аймақтың абыз ақсақалы Еркен Абдунакиев ақ жарма тілегін арнап ақ батасын берсе, аудан әкімі Абзал Әліқұлов өзінің жылы лебізін білдірді. Мана шундай мәрекелер бізді Сайрам қыстағымызда, Шымкент шәһрімізде, Қазақстанымызда көптеп бола берсін. Мана бүгін Құсанхан үлкені рахберлігі де Мана шундай кәтті тантана халқ үшін ашылыпты. Құсанхан үкеміз қайерде іштесін, хаким болғанда ем, шәһәр депутаты болғанда ем, өзі тәдбіркер болғанда ем, хама вақыт халқым, хүкіметім, дәулетім деп іштеді. Қылыққан ихсанларын Алла Тағала қабыл қылсын, хама қарындаш рухлары шат болсын. Аллаху акбар. Тәуелсіздігіміздің тойлап отқан күндерінде Құсанхан ағамыз керемет мынау зәулім сарай соғып, оның бәріне жұмысшылар тартып, осын керемет ашылу салтанаты отыр. Барлықтарыңызды мынау еліміздің егемендік 30 жылдығымен құттықтаймын. Келе жатқан жаңа жылымыз құтты болсын. Құсанхан аға, мынау тек қана игілігіңізге осы жарасын. Құтты болсын. Заман талабына сай жабдықталған кешеннің бірінші қабатында халал тағамдар асханасы мен дәріхана бар. Сонымен қатар кірістірілген техника, тоңазытқыштар, түрлі шаруашылық заттары мен ұялы телефондарды да қол жетінді бағада таба аласыз. Мекеме басшысы Хусанхан Ахматханов сауда орталығындағы бұйымдардың құны нарықтық бағадан 40%-ға төмен екенін айтты. Осылайша қарапайым халықты қол жетінді тауармен қамтып, сұранысын қанағаттандыруда мақсат етіп келеді. Мына Аллаға мың бар шүкір, қазіргі таңда осы жұмысын бітіріп, іске қостық. Ол соны арқасыздан 150-дей адам болашақта жұмыс білен қамтырлады. Қазір бір 80-85 адам жұмыс білен қамтырлып отыр. Және де бұл ғимарат құрылыс жұмыстары жалғасын тапады. Енді қазіргі таңда халыққа ыңғайлы болу үшін сатыладыған тауарлар бағасы төмен болу керек, сапалы болу керек. Сол жұмыс үстінде істеп жатырмыз. Бізде қазір арендаға алып істеп жатқан компанияларының тауарлары өте төмен, халқы ыңғайлы. Сол үшін сауда алушылар көп, жұмыстары жақсы жүріп жатыр. Мына құрған ғимаратымыз да бір халқы ыңғайлы жерде орналасқандықтан барлық жағдан жақсы жұмыстар атқарылып жатыр. Мен ойым жаңа жұмыс орындарын ашып, халқының әлеуметтік жағдайына көтеру, халыққа ыңғайлы жұмыстар атқару бәріміздің парызымыз. Сол үшін болашақ үшін, халқымыз үшін көп жұмыстар және де атқарамыз. Құда қаласа бұның көп жұмыстар істейміз. Сауда үйінің ашылу рәсіміне алғашқы күннің өзінде жергілікті тұрғындардан бөлек Жезқазған қаласының тұрғыны орынбасар Бейсенбаева да арнайы келген. Сауда қатарын аралап шыққан ол заттардың бағасы көңілге қонымды, әрі тауарлары да сапалы екендігін айтты. Қазір біз мына жаңадан ашылып жатқан магазин кіріп аралап шықтық. Бағалары қолжетімді, бұрынғы кейбір магазиндерге салыстырғанда төмен деп айтуға да болады. Енді барша халықтың жағдайына жақсы келетін товарлар, күнделікті пайдалануға келетін заттар, бұйымдар әсіресе бәрі де қол жетінді, алуға болады, пайдалануға болады. Осындай магазиндер көп ашыла берсін, халқымыз осындай жақсылықта өмір сүруге жазсын. Ал нысанның екінші қабатында балақай дүкені орналасқан. Мұнда бір жастағы бөбектердің киімінен бастап, жасөспірім және ересектерге арналған жейдеше күртешелерді таба аласыз. Ерекше атап өтетін жайт, мұндағы тауар бағасы 130 теңгеден басталады. Бізде балақай дүкенінде өте сапалы және отбасылық киім және ойыншықтар бар бізде. Кішкене балдарға бағалары енді айтқанда өзге бағалардан өте төмен. Бағалар өте тиімді. Келіңіздер, көріп алыңыздар.
Тойға қамдансаңыз, ясы сауда кешені қалыңдықтың әсем той көйлектерін ұсынады. Жауқартастармен көмкерілген түрлі көйлектер таңдауыңызға қарай қол жетімді. Айта кетейік, аталмыш ғимарат реконструкциядан өтіп, бүгінде жаңа кейіпке енді. Жалпы аумағы 3400 шаршы метрді құрайды. Мекеме директорының айтуынша, болашақта үлкен тігін цехы ашылып, отандық өнім нарыққа шығарылатын болады. Айкер Мегізбек, Нұрғанат Жарылқап, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.